Всем привет! Сендермен бірге мен, Ақбота. Бүгін бізде наконец-то менің каналымда влог. Бүгін біз сыныппен завтрак ішеміз деп жатырмыз. И сендерге бүгін влог түсірейін деп жатырмын. Мен қазір боянып алдым. Қазір кішкене макияжымды дұрыстап, фиксатор сеуіп, ернімді бояп, сосын киінемін. Мен не киетінімді біліп тұрған жоқпын, если честно. Короче, мынандай фиксатор себеміз. Сосын ернімізді бояймыз. Ерінді просто мынандай қоңыр карандашпен былай-былай қашай саламын сыртын. Біз негізінде сағат 7-де шығуымыз керек еді. Білмеймін, что-то ешкім шығып жатқан жоқ, мне кажется. Еще біздің жейтіндерім. Короче, біз еще завтрак дейміз да, доширак жейін деп жатырмық. И вот. Ол, короче, менің үйімде тұр, оны балдар алып кету керек еще. Короче, мен былай киініп ала салдым. Бірақ маған мына майка, мына жері ұнап тұрған жоқ. Бірақ бұны кию керек обязательно. Кимесе, вот мына жақтан бәрі көрініп тұрады просто. Мен еще ауырып жатырмын еще. Вот. В общем, осындай, ойбай. Осындай менде образ. Вот. И мен, в общем, үш адамды күтіп жатырмын. Заттарды балдар алып кетеді, екі бала. Вот. Мынаны жаба салайын мен. Короче, вот. И потом подруганы күтіп жатырмын. Ол тоже келу керек. Балалар келді. Мына біздің гүлдерді қараңдар. Күшті болып тұр мына гүлдер. Біз, короче, балдарды күтіп тұрмыз. Тикток түсіріп жатыр. Ана жақта тағы гүлдер бар. Е, ана фото, видеода күшті көрінеді. Ана ертегідегі. Аналарға, в общем, беріп кеттік. Ана Ана үстіне бекем тұрғызшы. И біз кетіп бара жатырмыз. Қайырма не еді? Қыстырмай шығу керек. Иу, біз кетіп бара жатырмыз. Қыздардың бәрі барып қойған сияқты. Кетіп бара жатыр еді автобуста. Иә. Мектепке келіп қалдық біз, достар. Мынау мектеп. Иу. 53 кетті. Бля, 7 минут қалды ертеге. Кеше мен бір минут алдым. А, жоқ. Да, мен кеше ерте келдім кәдімгідей. Достар, біз мектепке кірдік. Ысты жоқ, кешпеген. Мына біздің мектептің балалары кішкентай. Біз мына жаққа бара жатырмыз, в общем. Костюммен бірге кіріп кетемін. Десең. Біздің мектепті қараңдар, мынандай жап-жасыл болып кеткен. Мынау бізде кітапхана. Мына менің сумкам, кстати, мынандай сумка ұстап келдім мен. Кішкентай. Уже 2 күн ұстап отырмын еще бұны. Үшінші этажға, өзіміздің сыныпқа көтеріліп отырмыз. И біз бүгін кешікпедік. Бірақ мен кешікпей жүргеніме 3 күн ба? 3 күн болып қалды ау. Вот очень біздің мектеп. Мынау біздің сынып. Ой, саламатсыз, апай. Мына қараңдар, бәрі түгел. Не біздің жайға отырып алғансың? Екеумізден өтіп түсіріп жатырмын. Мен түсіріп жатырмын. Иә, сені түсіріп жатыр. Тура бақыр кеңесте монтаж жақсы туған бе? Да, бақыр кеңесте Иә. Тауып берейін ба сол видеоны шешіп? Кетші. Не тағып? Не снимай. Ей, орысша үйренесіз. Қойсай? Қой. Ой, не ол? Мынау бөтен қой. Бұдан келген. Бізде, в общем, ана жақта бір бізге вообще дым қатысы жоқ апай ұрысады. Істемейсіңдер сабақ үстінде дейді. Істемейсіңдер дейді. Ой. Аналар істеп жатыр. Айнара, Айнара. Сен 15-те барасың ба? Иә. 11-де барсаң, 18-ден кетіп. Сен дүкеннен күнге не боласың ба? Е, бітіп қалды. Стикер. Ура! Әсем нервісі шығып жатыр. Маған да боқтап жүр. Қарны тоқтық, жұмысы жоқтық, азырар адам баласы. Айналаны. Внимание аудару. Бля, қарап тұр екен ғой. Біздің істі түсіре салайық. Мына мына жердің бәрі өшіп. 6 минутта жабысыға. Білмеймін, жабысып үйреніп алыпты. Че так? Қарап тұр негізі. Түсірдің ба? Иә, иә. Бәлем, түсірмей түсірдің ғой. Төбеден түсірді ғой. Айналған жоқ. Мұрат официант. Жүрген жоқ па қазір? Жүрген жоқ па қазір? Біздің свет өшіп қалды. Іштен ауырам енді. Қайта салайық. Қайта салайық. Мына бетте тұрған дала саламын мен. Ана бір аржаны. Мынау менікі ма сонда? Ай, бля! Ана берші, ана. Иә. Мынау менікі ғой онда. Тағы қалып кетті. Әкел, әкел. Әкел. Арай. Ысқы? Ладно, сен. Жоқ басқа. Неғмат қайнамаған. Не тақалып отырып алғансың маған? Мына қараңдар, менен қайталап қоңыр шалбар киіп алыпты. Сен қайталаған. Сен қоңыр шалбарың жоқ еді. Бар, бар. Кимегенсің вообще, мен киетін едім. Есіңе алып жүрмін ғой, шыққан. Дәмді ма ты? Жоқ, блядь. Көт. Беремін, беремін сонда не ол? Беремін. Қойсай. Беремін. Бірінші қойсай. Жібер беремін. Жоқ, бірінші қой. Төбе саламын, бәрі. Төбе сал. Жібер қой. Арай. Дәмді қой. Айтсаңызшы. Тренд жасайын. Э, бля, лақтырмаса. Я бүйтіп лақтыр. Болды, 2 күндік влог онда менде. Өзім. Қойдық онда. Мыналар бізден бөлініп, мыналар бөлініп жатыр бізден. Өздері отырсын, қараңдар. Қой. Біз тәжіктердің тойында отырмыз сол. Міне, мына жақта қатындар, өзіміз қатындар. Мына жақта байлар. Мынаның ғана байы бар ғой. Не ал? Наколканы. А? Білемін, нафиг не. Мына отыр. Жоқ, міне. На, берсеңдерші. Ма. Ма. Ма баха. Короче, жеп болмай мына жаққа отырып. Жеп жатыр. Все, в общем, үйге келдім. Уф. Күн ығысып кетті бізде. И сағат 12-ге 15 минут қалды. И мына жердегі гүлді қараңдар. Вау. Иісі прям күшті. Вот, в общем, біздің неміз ужасный болды. Тренд, бір тренд жасайын десек, сондай, в общем. Сондай класспыз біз. Сол, в общем. И бүгін вроде вальс болады. Түнде лентамды дайындап қойған ғой, погон бәрін дайындап қойған едім. И тренд түсіреміз деп ойлағанбыз андай лестницадан. Вот, короче, түсірмейтін болдық па, бір бәле болды. И вроде ертең түсіреміз или түсірмейміз. Вот. И сумкамнан зарядчикті алып, қазір телефонымды зарядқа қоямын. Вот, в общем. И ертең кітап алып бару керек мектепке. Достар, в общем, бізде қазір сағат 6 болды. Ал мен үйге келгеннен кейін шай ішіп алдым да, сосын ұйықтадым. Сосын тұрып тамақ жедім. Сосын қазір тұрып, енді мына кірпіктерімді ауыстырып алдым, кстати, мынандай қылып. Вот. Мен, в общем, влог түсіруді ұмытып кетіппін. Жаңа вальске боянып дайындалып жатып түсіремін деп ойлаған едім. И вот бізде қазір сағат 8 болды. И мен шығып бара жатырмын. Подругам келу керек маған. Біз негізінде кешігіп отырмық. Как обычно. Ондай тас қараңғы. Өшір. Өшір. Біз, в общем, енді келіп барып жатырмық. Кешігіп. Тас қараңғы. Ары қарай мен видеоны түсірген жоқпын, өйткені менің вообще влог түсіруге осы кездері желанием болмай жүр. Просто маған комментарийге влог түсірші деп даже тикток, инстаграмға жазып кетті. Сол үшін вот видео влог түсіріп жатырмын. И вот, достар, біз мынандай Калькулятор ма? Иә. Калькулятор? Фонарикпен. Мұрат, көрсет. Как көрсет? Мен қара, қара. Как көрсет? Сәлем, достар, бүгін бізде 6 май. И мен, в общем, мына кітаптарымды алып мектепке барайын деп жатырмын, және де мен екінші сабақтың өзіне кешігіп жатырмын бүгін. И вот бара жатырмын мен мектепке. И мына кітаптарымды алып алдым осындай қылып. Мен ойлап тұрмын, қазір аяғыма балетка или кроссовки киемін деп. Мне кажется, кроссовки кие беремін. Мен мектепке жетейін деп қалдым. А, ана жақта мысық. Мысық. Біздің мектепте еще бүгін парад бола ма, бір бәле болады. Вот. Қазір сол мектепке бара жатырмын. Мектепте, в общем, мынандай бәлелер іліп тастаған. Мен, в общем, кірдім мектепке. Бүгін сыныпта вроде ешкім келмеген почти что. Микрофон ұнамайды маған. Достар, біз асханаға келдік. Достар, в общем, мен үйге келдім. Вот, не екенін мен мектепте вообще дым сұратқан жоқ. Не екенін деп ғой. В общем, біз мектепте өте-өте скучно болып жатыр бәрі. Вот сол үшін мен дым сұратқан жоқпын. Мне кажется, мен қазір кешке вальске баратын болсақ, сол кезде түсіретін шығармын, енді білмеймін. Кірпіктерімді қараңдар. Өрмекшінің аяқтарына ұқсап тұр. Мына влогым вообще ужас, скучный ужас болып жатыр просто. И мен түсіруге вообще ұмытып кетіп жатырмын. И бүгінгі вальсті түсіремін деген ойдамын. Білмеймін енді. И кішкене осылайынан боянып алдым. Вот, қазір ернімді бояп киіне беремін. Оған подругам келу керек, как обычно. Мына осылай тұра берсін. Еще менің подругам шығып жатыр екен еще. Өтірік ерніміз бояй саламыз бірдемемен. Любой бір карандашты ала саламыз мына кездері. Вот. И все, біз киінеміз. А, кстати, хайлайтер. И сағат 8 болып қалды уже кешкі. Ал біз әлі барған жоқпыз. Вот, в общем, и все, короче, болды. Достар, давайте киінеміз. Мен макияжым өзіме ұнап тұрған жоқ. Но пофиг. Короче, мынандай бір джинсы киеміз. Мынанша жаздық киімдер бар. Вот сол мына розовый біреуін ала саламыз. Блин, даже не хочу бұны. Мынаны кие салайын ба? Түбінен қызылды кие салады екенмін. Пикник болып киінгім келеді негізі. Негізі. Ну ладно. Ну, короче. Ой, ё-моё. Все, в общем. И все. Переход. И все, мен киініп алдым. Қазір, так, мойныма ештеме таққым келіп тұрған жоқ. Сырғадан құлағымда мынау бар. И так, жүзік тағамын. Вот мынадай. Потом мына қолыма мынадай жүзіктер, в общем. Потом мынадай браслетик тағамын. И все. Ой, видео қосылып кетті. Кәдімгі сеуіп шыға саламын. Вот. И все, короче, мен болдым. И мынау менің образым вообще. И все, кроссовки киемін аяғыма. Мен вообще мынандай Джордан кие салдым. И все, шығамын. Біз мектепке бара жатырмыз. Қасыма бірдеңе жіберіп. Достар, біз вальсті мектепте билейін десек, бізді күзетшілер шығарып жүре береді. Бәрі сол уақытта жиналып отыр десе. Біз осы мектептеміз. Мына неге ана жақ әлі андай болып көрініп тұр ғой, қара. Әпересің ба? Мына қарасай. Дұрыс кетпей жатыр ау деймін. Бірақ жаңадан басылды ғой. Ана күн біреу келеді. В общем, вальсті өтірік өтірік билеп билеп қайтып жатырмын.